Қайырлы күн, құрметті ханымдар мен мырзалар, армысыздар, құрметті өнер сүйер қауым. Оразғали Жүнісбекұлы Сейітқазы 1953 жылы Қарағанды қаласында дүниеге келген. Әкесі Жүнісбек, шешесі Зәмзәм, халқымыздың салт-дәстүрін, өнерін жоғары бағалайтын, өздері де ел арасында әншіліктерімен танымал сыйлы болған жандар. Оразғали Жүнісбекұлы 1969 жылы Қарағандының музыка училищесін сайлау Нокиннен, 1974 жылы Алматының Құрманғаз атындағы консерваториясын Фатима Балғаевадан бітірген. Консерваторияда оқып жүріп, Дәулет Мықтыбаевтан қылқобыз күйлерін үйренеді. Болат Сарбаевтың көне аспаптардан құралған ансамбліне қатысып, Қыз Жібек, Құлагер, тағы басқа фильмдерге радио-теледидар бағдарламаларының алтын қорына жазылып, өнерімен із қалдырған. 1974 жылы консерваторияның жолдамасымен еңбек жолын Семейдің Мұхан Төлебаев атындағы музыка училищесінен бастап, бүкіл саналы ғұмырын ұлы Абай жеріне, Қарт Ертіс өңіріне арнап өтті. Ұлағат ұстаз атанып алдынан 50-ге тарта шәкірттері дәріс алып, өнер әлемінде жол тартқан. Музыка зерттеумен қатар көптеген өнерпаздардың ән күйлерін нотаға түсіріп, шығармаларын сахнадан орындалуына көмегін аямаған. Облыстың көптеген ауыл аудандарында ансамбль оркестрлеріне жетекшілік жасаған. Білікті басшы ретінде облыстық Әміре Қашаубаев атындағы филармониясында ұзақ жылдары директорлік қызметпен бірге Бибігүл ұлтаспаптар оркестрін басқарып, шығармашылық жолында толағай табыстарға жетті. Өзінің авторлық шығармашылықпен Астана, Қарағанды және Алматының Құрманғазы атындағы оркестрлерімен берген концерттері. Ұстаздары Нұрғиса Тілендиев, Шамғон Қажғалиевтердің ізімен жалғасып, өте жоғары дәрежеде табысты өтті. 2004 жылы «Қазақстаным менің», 2005 жылы «Кел билейік сәулешім» атты авторлық ән жинақтары. 2010 жылы «Киелі қобыз құдіреті» атты монографиялық еңбектері баспалардан жарық көрді. Сонымен қатар оқу әдістемелік құрал ретінде 2014 жылы «Балабақша әндері», «Мектеп әндері», 2016 жылы «Теміржан Базарбаевтың композиторлық мектебі», 2018 жылы «Мектеп оркестрі» атты бірнеше еңбектері жарық көрді. Жанұясында жары Сәулемен бірге Ықылас, Жанерке, Ақмарал атты балаларын тәрбиелеп, перзенттері, немерелері Оразғали Жүнісбекұлының ізін, мұрасын, өнерін, әулетін бүгінгі күнде жалғастыруда. Олай болса, құрметті өнер сүйер қауым, салтанатты Семей атты Қазақстан Республикасының еңбегі сіңірген қайраткері Оразғали Сейітқазы ағамызды еске алу кешін бастауға рұқсат етіңіздер. Сіздердің назарларыңызға Тәттімбет Сылқылдақ, сахнада қобызшылар ансамблі, концертмейстер Алматы қаласы, Әміре Қашаубаев атындағы бірінші балалар музыка мектебінің фортепиано класының оқытушысы Құсбекова Жанерке Оразғали қызы және ансамбльде Оразғали ағамыздың немересі Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балаларға арналған республикалық қазақ мамандырылған музыка мектебінің 12-ші сынып оқушысы Дана Нұржан қызы өнер көрсетеді. Қабыл алыңыздар. Thank you.
Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері дирижер Жанас Бекентұров және белгілі қазақ халық аспаптар оркестрі. Сөзі Төлеген Жанғалиевтікі, әні Оразғали Сейітқазы, әнім сенсің Әнет Баба. Жеке дауыста халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты Алтынбек Әбділда. Халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаттарының жеңімпазы Алтынбек Әбділда. Құрмет, қошеметтеріңіз. Құрметті университет қауымы, енді кезекте бүгінгі кешке ортамызда Семей қаласының халықтық ақындар орталығының жетекшісі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, республикалық айтыстардың лауреаты
Дәметкен Омарбаева апайымызға сөз кезегін беру үшін сахна төріне шақырамыз. Құрмет қошеметтеріңіз болсын. Қымбатты қалайық. Міне бүгін Орекеңді еске алып, кеші концерті өтіп жатыр. Ойдан қырдан Орекеңді жақсы білетін және құрметтейтін азаматтар бағана асында да болдық. Орекеңменен достастырған және Орекеңмен араластырған өнер еді. О кісі бір ретінде де келіп, дәке бір әнге сөз керек боп тұр деді. Сосын көрейін жазып деп о кісіге жазып жіберіп едім. О кісі қай жерінде буыны артық келеді, қай жерінде кем екенін телефон арқылы айтып отырып жөндеп сол әнді шығарды. Одан кейін бірнеше әндеріне өлең жаздым, сөз жаздым о кісінің. Одан кейін араласып кеттік. Одан кейін о кісінің 2010 жылы 60 жылдығы болды. 60 жылдығында әзіл шырына аралас құттықтауымды жазып апардым. Қатты риза болып мәз болып қалды. Одан кейін 65 жылдығы 60 жылдығы сол үлкен театрда болды, Абай театрында. Одан кейін осы қалалық мәдениет сарайында дәл осы жерде 65 жылдығы болды. О кісіге 65 жылдығына да өзімнің тілегімді құттықтауымды жазып әкелдім. Осыдан 2 жыл бұрын Астанада, 2021 жыл бұрын Астанада өтті үлкен өнер кеші. Соған шақырды, бірақ мен бара алмадым. Сонда да келгеннен кейін де құттықтауымды жазып, қыластан беріп жердім. Содан ол кісі мәз болып жүреді. Бірнеше әндеріне өлең жазғаннан кейін, ой, бұл кісі біздің меншік ақынымыз деп. Енді сөйтіп жүрген Орекең көзді ашып жұмғанша өмірден өтіп кетті. Қазақта бір сөз бар ғой. Айласа ел мұңдас деп. Бұл жағдай менің де басымда болды. Орекеңнен 10 шақты күн бұрын мен де жолдасым өтіп кетті өмірден. Сондықтан енді Сәулекеміздің мұңымыз да бәрі бір. Дегенмен де айтады ғой, артында ұрпағы бар. Ойлап сынған менен іштемен өндірмейміз, күресу керек екен. Қалған ғұмырда айтады, әгі барамыз сонда соғылса соңғы сағатым, бұл күндерде менің де сынық қанатым. Адамның бәрі сол жақтан тұрақ табатын, кім бар дейсің, мәңгілік болып қалатын деген сияқты. Мәңгілік өмір жоқ екеніне көзіміз жетіп отыр. Жолдарымызды ұрпақтарымыз жалғайды, ұрпақтар барда үміттер қалай жанбайды. Ел жұртың барда арманшыл қанат самғайды, лүпілдеп соққан жүректер үнсіз қалмайды деп. Лүпілдеп соққан жүректер еш уақыт үнсіз қалмайды екен. Сондықтан мәңгілік өмір өнерде, мәңгілік өмір болашаққа қалдырған азықта екенін мойындап отырмыз. Орекең кеткеннен кейін мен өзім есімді кішкене жинай бастадым. Менің жолдасым 10 күн бұрын кетті. Содан кейін осы Сәулеге әгі жұбату ретінде бір қайран досым деген өлеңімді жібердім. Қайран досым деген. Сен де өмірден өттің ау қайран досым, аңқылдақ жан өзіңдей қайдан болсын. Асылдардан айырылып аңыраған басына бақ қазақтың қайдан қонсын. Қимас жандар қиналмай жүрері қалай, дүниенің күңіреніп түнерген ай. Сыйластықтан тұратын тәтті өмірдің сиқын бұзып бұл заман жіберген ай. Не боп кетті дүние астан кестен, ажал менен үрей бастан кешкен, алдан елер күтіп тұр адам білмес, қара бұлт түнеріп аспан көшкін. Сен де кетіп қалдың ба қайран досым, ұл өнерге құлашын жайған досым, Семейдің бір аяулы тұлғасы едің, орның енді сенің қайдан толсын қайран досым. Елге таныс еңбегің бұрын көптен, сазда өнің көңілдің сырын шерткен, сәулеңенді көтері алар мекен, бәйтерегін иілмей сынып кеткен, жұмбақ еді құдай-ау өмір неткен, қайран досым. Білемін ажал мойын бұрмасына, өмірде адам мәңгі тұрмасына, осынау жырым менен көңіл айтам, қайғысы бір, зары бір, мұңдасыма дегім келеді. Рахмет. Мыңда бір рахмет. Құрметті орныңызға шайға суға шақырамыз. Құрмет қошеметтеріңіз болсын.
Кешимиз ары карай жалгастырабыз осы Дәметкен апайымыздың сөзіне жазылған Семейім деген тамаша ән. Әні Оразғали Сейітқазы сахна төрінде Бибігүл Қазақ халық аспаптар оркестрі. Жеке дауыста Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Мапруза Утуленова, дирижері Құрманғазы атындағы ұлттық академиялық оркестрінің дирижері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, консерваториясының профессоры Жанас Бекентұров. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Мапруза Утуленова. Құрмет қошеметтеріңіз. Құрмет өнер сүйер қауым, Оразғали ағамыздың дүниеден өткеніне бір жыл толып отыр. Ағамызды еске алып, салтанатты Семей атты концертін сіздердің назарларыңызға ұсынып отырмыз. Ағамыз дүниеден өтер кезінде қалдырған шығармаларының ең биік шыңы болып саналатын жаңа ғана тыңдаған шығарма ол салтанатты Семей. Олай болса, Оразғали ағамыздың шығармалары жинақталған кітаптың тұсаукесер рәсімін атқару үшін сахна төріне Оразғали ағамыздың жан досы, мұңдасы, сырласы, консерваторияда бірге оқыған курстасы сіздердің құрмет қошеметтеріңізбен Қазақстан Республикасының халық артисі,
Алтынбек аға Қоразбаевты сахна төріне шақырамыз. Бір қатыра қол соғып қойыңыздар. Және де сахна төріне Алтынбек ағамен бірге жаңа ғана осы шығарманы жүре жырлаған шәкірті Жанас аға бекен тұрыпты шақырамын. Және де құрметті университет қауым, осы кітаптың жарыққа шығуына қаржылай демеуші болған Абралы Денгілен қоғамдық қорының жетекшісі, Ақшын корпорациясының президенті, Семей қаласының құрметті азаматы, белгілі меценат Марат Сергжанұлы Құрманбай мырзаға мыңда бір рахмет. Мархабат. Ал бисмиллахиррахманиррахим. Мына алдымызда қатты соғын кесейін деп тұрған кітап біздің үрім бұтағымызға артымызда қалған мына Оразғали досымның маңдай тер еңбегі, еңбегі артымызда қалған үрім бұтаққа үлкен сабақ болсын. Соларға үлкен демеу болсын. Еліміз жұртымыз тыныштықпенен осы сияқты кітаптардан үлгі алсын. Бисмиллахиррахманиррахим. Бәрекелді құтты болсын. Бір қатыра қол соғып қойыңыздар. Шын жүректен құттықтаймыз. Бәрекелді. Алтынбек аға, өзіңізден ән күтеміз. Қараша қаз сөзі Исраил Сапарбаевтікі, әні Алтынбек Қоразбаевтікі, және де мен сахна төріне Астана мемлекеттік филармониясы Қазақ халық аспаптар оркестрінің дирижері, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, композитор Нұрлан Бекенов. Құрмет қошеметпен қабыл алып қарсы алыңыздар. Қазір Нұрлан тұра тұр. Мен бір екі ауыз бір әңгіме айтып кетейін, рұқсат болса. Енді мына кішкентай ғана келте өмір қазақтар қамшының қысқа сабындай дейді ғой. Есікпен төрдей деп атады, қаспен қағым деп атады, қарғадым деп атады, бәрі рас ағайын. Осыдан 51-52 жыл бұрын сонау 69-шы жылдары өткен ғасырдың ортасында ғой. Тағдыр осы өнер деген өлкеде Алматы қаласындағы мемлекеттік Құрманғазы атындағы консерваторияда осы Оразғалимен таныстырды. Оразғали менен 2 жасы кіші, да жыл санап келгенде. Екеміз егіз қозыдай сол консерваторияда бір бөлімінде тұрдық. Тағдыр ай деп бірінші этаж, оны Сәуле жақсы біледі, ол 6-шы бөлме ғой, Сәуле ұмытпасам, солай ма? 6-шы бөлмеде екеміз 2-3 жылдай бірге тұрдық. Сол кезде осы Сәуленменен, Сәуленің сол жаңа күлім көз әдеме қыз кезі Сәулемен танысып, жігіттік, студенттік заманымыз бірге өтті ағайын. Жүрегіміз ғана бөлек демесеңіздер, бағана да айттым, киіміміз бірге болатын, размерімізде бір, көйлегімізді ауыстырып киіп кетеміз, жаңағы беш беттеріміз ауыстырып киіп кетеміз. Күндердің күнінде менің мұғалім болған Нағым Ендіғалиев деген қазақтың тұңғыш күйсандықшы жаңа пианисі болатын Оразғали ұстап алыпты. Ей бала, Қоразбаев, сен неге сабақ келмейсің дейді. Сөйтсе Оразғали кішкене тұтықпа боп деп тұрып қалады ғой. Ұрысып жатыр дейді. Ұрысып жатыр, сен өткен жолы келмей қалдың, ана жолы келмей қалдың. Өзі белдемше екен кішкентай кісі өзі. Өгей ағай тұра тұрыңызшы, мен Қоразбаев емеспін дейді ғой жаңағы. Ұқсас болатымыз, сарылығымыз да, арықтығымыз да бәрі келіп тұратын. Енді әңгімелер көп айта берсе, сол жылдары енді алдында мен үйлендім, менен кейін Оразғали үйленді, кедей жомарт демекші самолетпен ұшып Қарағандыға барып, осы 5-6 жігіт Сәулені жетектеп, сонау Қарқаралыға барып, Оразғалидың ауылында дүрілдетіп, той жасап 5-6 күн сөйтіп жатқанымыз бар. Ұмытпасам сол тойды мен басқардым ау деймін, онда кішкене жас едік. Оттай жанып тұрған кезіміз ғой. Сөйтіп біздің достығымыз басталған болатын. Одан кейін
Оразғали мен бітіріп Таразға Жамбыл облысына кетіп қалдым. Оразғали менен 1 жылдан кейін 74-ші жылы бітіріп, оны Алла бұйыртып, мінекі киелі мына Абай бабамыздың өңірі мына Семейге келіп осы жерге тұрақталып қалды. Енді Оразғалидың істеп кеткен еңбегі өте зор. Шәкірттен былай басқа да өзінің жазған еңбектері мемлекеттік мына облыстық филармонияны басқарды, өзі дирижер болды. Өзі аңқылдап, саңқылдап бір деме десе Сәуле қарайтын, Сәуле осы дұрыс па, дұрыс емес па деп жаңағы. Осы Сәуле енді айналайын сенің еңбегің өте көп. Оразғалидың енді мына істеп кеткен тірлігінің енді тең жартысы сенің еңбегің десе мен жасырмаймын. Біздің үйде Гүлжақан ғой ханым, сенің подругаң. Оған енді мен басым деймін әр уақытта. Біздің үйдің жаңағы қолбасшысы, жөн басшысы, барлығы соқсы. Әр нәрсені соқсыдан сұраймын. Сол айтқандай сен Оразғалиға өте адал жар бола бердің айналайын. Сен өзің анасың. Енді тас түскен жерін ауыр бағана айттым ғой. Тағы да қайғырып көңілімді айтам. Жаңа Дәмеш ханым, өзіңізге де мен көңіл айтам. Енді жігітіңізден, шалыңыздан айрылдыңыз, оны естідім мен чат жағасын. Жаңағы өлеңіңіз қандай жүрек тербетіп жіберетін әдемі өлең. Енді еске алу деген осы. Мен біріншіден мына қаланың әкіміне Сақтанғанып Мырзаға бағана өзіне де айттым, үлкен рахметімді айтқым келеді. Мына қиын қыстау заманда мына менің досым, осы елдің азаматы, үлкен өнер иесі жаңа Оразғалидың жаңа еске алып осындай іс шара жасап жатқаны көп, мен рахметімді айтқым келеді. Ал енді өмір өте береді, жылжи береді. Енді қабақтарын шытпаңыздар, кішкене мінекей әдемі концерт болып жатыр. Жақсылап концерт тыңдаңыздар. Бір әзіл әңгіме Оразғали туралы айтып кетейін. Енді сіздердің өңірде өте күн суық қой, білем. Күн суық болған масқара, 40-50 градус тұрады. Анда-санда енді анда-санда емес, айына бір рет Оразғалимен сөйлесіп тұратынбыз. Оразғали не болды? Ой, Алтайға қар деген қалың, күн суық, жұмыс қиын деп жатады ғой. Сол май, июнь айларыңыз бандай. Мен Оразғали қар кетті бей Семейде деймін жаңағы. Ол айтты, сенің әзілің қалмайды екен осы дейді. Бір тағы бір қызық әңгіме айта кетейін. Бұл енді әркім-әркім естіп қойып бұл әңгімені. Сол 84-85 жылы мен Жамбыл облыстық филармониясының директорымын. Алматыға келіп қалдым бір командировкамен. Алматы деген гостиницада жатырмын. Енді ерігіп жатып, восьмерка деген енден шығып жатқан кезі, сегізді алып, Семейдің кодын алып, онда қалта телефон жоқ, сотовый телефон. Оразғалидың үйіне звондадым. Оразғали өзі көтерді. Күн суық, ақпан айы ғой деймін енді, қақап тұрған кезі. Ореке қалайсың жағдай? Алтыға жақсы жақсы деп жатыр жаңағы. Жақсың бар болсын, сен мына Семей гостиницасының алдында тұр, мен сенің үйіңе келем, адресіңді айтшы дедім. Адресін айтып жатырмын, мынандай мынандай деп жаңағы. Осындай микрорайон мынандай мен. Мен қазір өзімге алып, жоқ, мен келем өзім, күте тұр дедім жаңағы. Содан ұмытып кетіппін. Сол жарты сағат, бір сағат өтіп кетсе керек, ойыма түсіп кетті, қайтадан звондадым. Сен Сәуле көтерді. Мүмкін мен айттым, Орекең қайда дедім. Ойбай, Алтайға сен әлі келген жоқсың ба? Жаңа сені күтіп алып кетіп еді ғой деді. Жаңа деген жоқ, бір сағат болды деді. Өй, мен қалжыңдап едім, мен Алматыдамын, Алматы гостиницадан. Ой, бұл Орекең қатып өліп қойған шығар далада деді. Сол есімнен кетпейді, сол өлілген жайтып кетті. Алтайға сен дейді, жүрегің қатты адамсың дейді. Сонда мен шында подъезде қатып өліп қалсам қайтесің деп қояды ғой. Енді осындай әңгімелер өте көп, оның бәрін айта берсе уақыт та тез өтіп кетті. Енді ағайын, не айтамыз енді? Мынау ел аман жұрт тыныш, әйтеуір мынау бәле жала ертерек кетіп, Орекең сияқты азаматтардың бұл өңірден қандай аттарын енді атау ұзақ сонар әңгіме болып кетеді. Мынау Орекеңнің еңбегі, мынау сіздің ұрпаққа деген, елге деген, жұртқа деген үлкен еңбек деп ойлаймын мен. Орекеңді ұмытпағандарыңызға рахмет, менің досымды. Сіздерге үлкен тағы да шын көңілмен өзімнің көңілімді айтамын. Арты қайырлы болсын. Міне қалған балашаға ұрпақтарының қызығын көрсін. Жатқан жері жайлы, топырағы торқа болсын. Рахмет. Ендеше мен өзім бір туындымды орындап берейін. Ол бұл әнді осыдан тура 12 жыл бұрын Оразғалидың 60 жылдық мерейтойын осында бір тобыр алматылық жігіттер келгенбіз. Сонда осы әнді өзі дирижерлетіп өтті. Бүгін енді мен бағыма қарай мына Нұрлан інім Астанадан келіп отыр. Астанада бір концертімде дирижерлеткен. Дайындалған да жоқпыз, жаңа бір рет өттік. Ендеше менің бірім Сүйінбай деп баяғыда Жамбыл бабам айтқан екен, менің бірім Нұрғиса деймін мен. Сол Нұрғисаға ма арналып, рухына әдейі арналып жазылған ән «Қара шақас қайдасың».
gül jaynasın. Janımda mung jaylasın. Sağındım vay sazında. Kara şağız kaydasın. Karışa kazım, tağdırın jazım, Tengirge jazım, jekirme. Kanatın talmay, jolundan kalmay, Oralşı atam ekenge. Kettin boşup salgayga. Жердім жоқ маңдайға Тамылжыған таңдайда Таңға жайып ән қайда Қараша қазым қайдасем сазым Шаршаған шығыр қамады Жолыңнан қалмай күндерді санай Оралшы ата мекенге Қарашаңның бұлтынай Қараша қазым, тағдырың жазым, Тәңірге назым жетірме. Жолыңнан қалмай, күндерді санай, таусылдым менің тағым. Қараша қазым, қайдасем сазым, шаршаған шығар қамадым. Жолыңа қарай күндерді санай Тасылдым менің сағатым Ой, қарашағаз қайдасын Қарашағаз қайдасын Әні Гүлмира Сарина, сөзі Сейітқали Нұржановтықы. Қорегім көне кітап. Сахна төрінде Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Нұриден Иманбаев. Сұр түсті Қырық қазын Мың мағын ағыр түсті Қиялым бар жетпіс түрге құбылған Көздеріңмен қарамашы бір түсті Оқымай ақ отқа салма мені сен Керегіңе жарат алсаң келесен Залым сұмнан сағың сыңған алаң мен
ısıngan jaran bolsa bölüsim. Zalım sumdan sağın sıngan alan men, ağır ısıngan jaran bolsa bölüsim. Bul kitapta danalardın sözü var, babalardın, analardın közü var. Sazın bulbul, nazın cüldüz ucup dağın. Bul kitapta arulardın özü var. Bul kitapta sankıldağan kıram var. Alıp ütkün antımdaman muram bar. Bul kitapta şırkay şırkay şığanga şıngılınıp kalatığım birem bar. Bul kitapta şırkay şırkay şığanga şıngılınıp kalatığım birem bar. Bul kitapta kir juqturman körgen sen, tüsüm buzbas şapkan şapan bergen sen. Mun itken eyel oqiday yevelle elden alıp jel oqiydı ölgen son. Mun itken eyel oqiday yevelle elden alıp jel oqiydı ölgen son. Bul kitapta babalardın sözü var, danalardın, analardın közü var. Sazın bulbul, nazın cüldüz ucup dağa. Bul kitapta arulardın özü var. Bul kitapta sankıldağan kıran var. Alıp ütkün antımdaman muram bar. Bul kitapta şırkay şırkay şığanga şıngılınıp kalatığım birem bar. Bul kitapta şırkay şırkay şığanga şıngılınıp kalatığım birem bar. Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Нұриден Иманбаев. Қарқаралы, сөзі Еркеш Ибрахим, әні Оразғали Сейітқазы. Орындайтын республикалық конкурстардың лауреаты Таңат Мұқашев. Sen arkalı tağ, arkalı sen bisin kavarsınday karkaralı. Basıyıp sağım selim bir genimşim. Senin bulup menin ansav. Asiyip sağan selim bir genim şey. Senin
bulut menen ansa arhamada. Sağam tüsken sayam sen esmey Arman babayna algan son elesmey Hanımdı talay qabat şırqağanam Şangıstın şığıb alab Besende Hanımdı talay qabat şırqağanım Şangıstın şığıb alab töbesende Şangıstın şığıb alab Öbesinde. Шостакович, вальс. Бибігүл қазақ халық аспаптар оркестрі. Дирижері Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Нұрлан Төкей. Thank you.
Шостаковичтің вальс шығармасын нотаға түсірген Оразғали Сейітқазы. Сөзі Шөмішбай Сарыевтікі, әні Оразғали Сейітқазы, Абай әні. Жеке дауыста Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Нұрбек Өмірбеков. Thank you.
Оразғали Сейітқазы, Жанбазар шертпесі, Бибігүл Қазақ халық аспаптар оркестрі, дирижері Астана мемлекеттік филармониясы, Қазақ халық аспаптар оркестрі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, композитор Нұрлан Бекенов. Кел билейік сәулешім, әнімен сөзі Оразғали Сейітқазы, жеке дауыста Айгерім Тоқтыбаева. Thank you.
Россини, Вильгельм Тель, операсынан увертюра. Шығарманы оркестрге өңдеп түсірген Оразғали Сейітқазы. Астана мемлекеттік филармониясы, Қазақ халық аспаптар оркестрі, дирижер Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, композитор Нұрлан Бекенов. Мұғалім, сөзі Дүйсенбек Қанатбаев, әні Оразғали Сейітқазы. Орындайтын халықаралық республикалық конкурстардың бірнеше мәрте бас жүлде иегері, Латиф Хамиди атындағы бірінші музыкалық мектеп оқушысы Нұрдәулет Нұржұманов, концертмейстер Ковацюк Татьяна Викторовна.